Зейнетақы қорынан баспанаға немесе емделуге деп алуға болатын қаржы ешкімнің қолына берілмейді. Бүгін осы жобаның бірыңғай операторы Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі ақшаның бір бөлігін алудың алдын ала ережесін түсіндіріп берді. Ол қалай жүзеге аспақ, өтінішті қашаннан бастап береміз, қордағы ақшаны алу неге әкеп соғуы мүмкін? Жауаптылар мен сарапшылардың пікірін тілшіміз айтсын. Зейнетақы қорындағы қаржысына көпшіліктің үміт артып жүргені анық. Бірі жиналған ақшасын түгендеп, енді бірі өтініш беретін күнді асыға күтіп жүр. Өйткені жалақысынан жырып жинаған теңгесін пәтер алуға немесе емделуге жұмсағысы келетіндер аз емес. Ал қордағы ақшаны үлестіруге Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жауапты. Бірыңғай оператор жариялаған алдын ала ережеге сай қаржыны мына мақсаттарда алуға болады. Пәтер алуға, алғашқы жарна мен ипотекалық несиені төлеуге, жер алуға, үй салып жөндеу жұмыстарын жүргізуге және емделуге. Өтініш электронды цифрлы қолтаңба арқылы ЕГОВ сайтында онлайн беріледі. Жаңа азамат жаңа айтып кеткен алдында айтып кеткен мақсаттарының біреуін таңдап, соған қажетті соманы бойынша өтінім береді. Өтінім берген кезде ол сол онлайн формат түрде оған қосымша сол мақсаттылығын растайтын құжаттарды тіркейді. Ол құжаттар әр мақсат бойынша қандай құжат керек ол да жасақталып жатыр. Өтініш 5 күнге дейін қаралады. Құжатыңыз дұрыс болса, құрылыс жинақ банкінен шот ашылып, ақша сонда түседі. Ақша қолға тимейді. Өйткені бұл жерде өзіңіз білесіз, пендешілік бұл ақша мақсат жұмсатып кету тәуекел өте үлкен. Сондықтан бұл жерде есепшоттан ақша тек қана көрсеткен сол соңғы жаңағы пайдаланушы сол есепшотқа барып түседі. Қандай мақсатты көрсетті, сол мақсатта ақша соған барып қана түседі. Яғни ақшаны ипотеканы жабуға сұраған болсаңыз, бірден берешегіңіз бар банкке аударылады. Тағы бір маңызды жайт. Ата-аналары да өзінің жинағын ұл-қыздары үшін алып берсе болады. Тек құжат бойынша туыстығы расталуы керек. Жалпы елімізде 721 мыңнан астам адам ақшасын мерзімінен бұрын алуға үмітті. Олардың қордағы ақшасы жеткілікті шегінен асып тұр. Яғни 30 жастағы азаматтың шотында кемінде 2 миллион 518 мың теңге, ал 35 жастағы азаматтың шотында 2 миллион 961 мың, 40 жастағы салымшыда 3 миллион 437 мың теңге қалып тұруы тиіс. Адамдар бұл ақшаға тиісе алмайды, одан артылғанын ғана алады. Ал сарапшылар болса, қордағы ақшаның жұртқа берілуі баспана бағасының қымбаттауына әсер етеді дейді. Өйткені көбі қаржысын пәтер алуға жұмсайды. Сәйкесінше сұраныс артады, баға өседі. Оның үстіне қордағы ақша жалақысы жоғары, пәтері барларға берілейін деп тұр дейді. Олар енді алған жағдайда да көбінесе мына екінші, үшінші пәтерлерін алуы мүмкін. Енді таяқтың ұшы айналып келген кезде әне міне үй аламыз, осы үйге ақша жинаймыз деп жүрген адамдарға бұл үйдің қымбаттап кетуі соққы болып тиюі әбден мүмкін. Десе де қордағы ақшаны алудың ережесіне әлі де өзгерістер енгізілуі мүмкін, өйткені құжат қазір қоғамдық талқылауға шығарылған. Сондықтан қазірден өтініш беруге асығудың қажеті жоқ. Ол күнді Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі барлығы бекітілген соң алдын ала хабарлаймыз деп отыр. Досжан Маратұлы, Олжас Берікбаев, Ұлттық арна.